Қазір шетелдік ақпарат көздерін ашып қалсаңыз, жаппай жұмыстан босап, шеруге шығып жатқан еңбек адамдарына куә боласыз. Бұл жағынан алғанда қазақ елінің қазіргі қалыпты экономикалық жағдайы мен дағдарыстың алдын алуға бағытталған батыл стратегиялық жоспарларына байыпты баған беруге болатыны анық. Ал Атырауда бос жұмыс орындарының жәрмеңкесі өтті. Оған қатысқан жергілікті компаниялар 200-ден астам бос жұмыс орнын ұсынды. Мұнайлы өлкеде бос жұмыс орындары жәрменкесі жиі өткізіліп тұрады. Мәселен, бүгін қажетті маманыз деген 28 компания 230 жұмыс орнын ұсынды. Мұнда жұмысы бар болса да жоғары жалақы іздеп, бағын сынағалы келген жандар да бар. Дегенмен, жастардың көпшілігі өндіріс басындағы қара жұмыс емес, кеңседе отырып, күріп, ақша тапқысы келеді. Жастарымыз көбінесе осындай жұмысшы маман деңгейінде, техник маман деңгейінде төменнен бастағысы келмейді. Бірінші кезекте жалақыны қояды, кейін қолымды бұлғап жұмыс істегім келмейді деген сияқты мәселелерді айтады. Ал жұмыс іздеушілерінде өздерінің өздері бар. Талап қояды, көп талап қояды, жұмыс мансабы болу керек, тәжірибе болу керек деген сияқты нәрселерді айтады. Сондықтан осы мәселелерді шешуде жастар мен жұмыс берушілердің арасындағы түсіністікті күшейту болып тұр. Облыстағы жоғары және кәсіби білім беру мекемелері жыл сайын 24 мыңға жуық маман даярлап шығарады. Олардың дені қазір өндіріс орталықтарында жұмыс істеп жатыр. Қазақстанның тәуелсіз ұрпағы қоғамдық ұйымының мүшелері жастардың мамандық таңдау ісіне тағы бір жаңалық қоспақ ниетте. Олардың тың жобасы мектеп бітірушілерді, мұғалімдер мен ата-аналарды мамандық таңдауға ерте бастан және баланың қабілетін жан-жақты зерттеп барып кірісуді мақсат тұтады. Біздің жобамыз осы салаға арналған, балаларға біздер үйретеміз жаңағы біріншіден методический тесттерді бәрін қолданып, қандай мамандықта оның жаңағы мүмкіндіктері бар, жаңағы дарынды ма сол мамандықта. Ары қарай біздер уже жаңағы қандай колледжде өткізуге болады, білім алуға болады, қай жерде ең тиімді жағын бәрін көрсетіп, одан кейін біздер тек қана балаға осындай мамандықты таңда деп не істейміз. Жастар ұйымы болашақ түлектің білім деңгейі, қандай мамандыққа қабілеті барлығы және еңбек нарығында қандай кәсіп сұранысқа ие екендігін алдын ала сарапқа салып барып, шешім қабылдауға кеңес береді. Тәжірибелік сыннан өткізіліп жатқан жобаның нәтижесі алдағы 1-2 жылда белгілі болады. Бекен Әлирахым, Темірлан Сұлтанғазы, Амантай Мәденов, Атырау.